Одан 2007 жылы осы жерде қалалық әкімшілігі бар, жаңағы Шымкент қаласына арналған әндер байқау өтетін болды. Енді немене дейді ана, бір ыстық дәмін татып қалған, бұған да қатысып көрейін деп, енді Шымкентке де өзім үшін айтсам, анау ертеректе бір жеңіл-желпі жасап болған нем бар еді әнім, енді бұл жерде сүйіспеншілік қалаға деген өзім бір азаматтық немде болар, сосын қалай қатыспаймын, енді шет қалып қалсаң тағы болмайды. Шымкентке арнап ән жаздым, онда тағы мұнарлан тобы орындады. Бұл әннің ерекшелігі мен айтар едім, бұның өзі формасы басқа әндерге қарағанда ешқандай ұқсамайды, басқа өзгеше, сондай бір ішінде динамика бар, жастарға бейімденкіреп жаңағы жазған жағдайым бар. И енді үлкен жаңағы нәтиже үміттеніп жаңағы алып бардық қой. Ал Шардараға барғанда мен ешқандай жерден үміттенген жоқпын. Ойладым, осы көпшіліктің бірі болып қайтатын шығармын деп едім, жоқ, андай болды. Енді мына жерге келгенде енді ойбармай, енді ана жерде бас жүлдені алдық, мына жерде жоқ дегенде бірдеңеге ілетін шығармын десек, сөйтіп ек барып балалар орындап шықты. Мұнарлан тобы залда отырғандар қошемет көрсетіп жатыр, сөйтіп ақырын күттік, сөйтсек бас жүлде де жоқ. Бірінші екіде кетті, үште кетті, сосын кейін бұл жерде тағы анандай номинациялар болды, ең үздік орындаушы, ең үздік әспеттеуші деген сияқты. Ешқайсысында біздің атымыз жоқ. Жаңағы жүйкеміз сал болып, жаңағы балаларға өте аянышты болды енді. Әй, бұл қалай болды дедік, енді кімге барасың енді ол? Егемен аққа құдай жақ деген осы жерде аллаға мың да бір тәуба, сол бітіп ертесіне бір екі күн өтпей ақ сол жердегі жаңағы ұйымдастырушылардың өздері маған қолқамен шықты. Айжігіт, мына сенің әніңді мына площадьтағы жаңағы ертең елбасы келейін деп жатыр, мына жерде көл ашылайын деп жатыр, соның алдында мына біздің Шымкент қаласының әндерін байқауы өтті, соның жаңағы ең үздік ән деп алып шығып жаңағы айтқызайық деп маған ұсыныспен шықты. Сен қарсы болмайсың ба деп. Мен неге қарсы боламын? Ол маған оның жаңағы ана жердегі мына дипломының керегі жоқ, маған оның орындалғаны ол жаңағы халықтың қошеметі, одан артық ештеңе жоқ. Сөйтіп сол әнді мынау өзіміздің әл фараби алаңында үлкен қойылымда орындалды. Одан кейін мына бүкіл алғашқы мына көл несі демалыс аймағының ашылу салтанатында бүкіл жұлдыздар, шетелден келген жұлдыздар, жаңағы Алматыдан келген жұлдыздарымыз қойған үлкен қойылым соңында міне Шымкент қаласының гимні ретінде жаңағы сол әнмен жабылды. Берекенің мекені, бақыт бердің Шымқалам, шаттық бердің Шымқалам, достық бердің мызғымас, дауылдарда шыңдалған. Шымкент, арайлы арман, жайна Шымкент, шырайлы қалам. Арайлысың ақтаңдай, шапағатқа малынған, арудайсың ақмаңдай, жасыл шәрі жамылған. Бақыт бердің Шымқалам, шаттық бердің Шымқалам.